Саламатсыз? Саламатсыз. Есіміңіз қалай? Элеонора. Элеонора, қазір жігітіңізге звондап, сезіміңізбен бөліссеңіз, Марго Флауэрстан гүл шоғын сізге тегін беремін. Жігітім жоқ. Группалас, таныс, дос тапқан жоқсыз ба? Таныс бар. Давайте оған звондап, қазір сезім соған білдіріп көрейік. А егер де бәрін дұрыс орындасаңыз, мына гүлдерді сізге беремін Марго Флауэрстан. Жақсы. Есімі ол баланы айтуға бола ма? Жоқ, айтпай ақ Да? қойыңдар. Алло, привет. Не істеп жатырсың, боссың ба? Е, боспын, айтер. Бір нәрсе айтайын деп едім саған. Қызық болайын деп тұр. Айтер, айтер, е. Кеше танысып едік қой, сол ұнап қалдым. Серьезно айтып тұрсың ба? Иә. Кеше ғана танысқан жоқпыз өзіміз. Ну? Менде жалпы бір саған деген сезімім бар еді, сол айтайын деп жүр едім. Еба. Кешке не істейсің? Кешке ештеңе. Қалаға шығып қайтпадық па? Міне азамат, міне тұлға. Жақсы, шығайық. Кешке қаратай жазамын онда, хорошо? Адресті айтар. Хорошо. Давай, пока. Дәл артымызда легендалар келе жатыр, Досмұқасан тобы. Махаббаттың құдірет күші әлдиле екі жақ. Кеше танысқан досыңыз прям ерлік танытып, сразу сізді кездесуге шақырып жатыр. Заданиені орындадыңыз, енді давайте звондап, қазір пранк екенін айтайық. Иә, жақсы. Сол жаңа соғып едім ғой, сол пранк еді. Болмашы, не ойнатып отырсың? Сол мына жақта бір сыйлық беретін еді. Серьезно айтып отырсың ба, без прикола? Иә. Танысқанымыз кеше ғой, кешеден бері уже прикол ұстайтын уақыт болды ма? Базар жоқ. Ема. Солай болып қалды енді. Жақсы, жақсы, иә, хорошо. Ренжімейсің ба? Жоқ, нормально. Жақсы, давай. Ренжімейсің ба дегенде, ренжіп қалған сияқты, иә. Біздің задание орындаған үшін сізге рахмет айтамыз және осындай Марго Флауэрстан гүл шоғын сыйлаймыз. Рахмет. Енді қараңыз, Марго Флауэрсқа тіркелгенсіз? Жоқ. Давайте тексеріп жіберейік. Ай, тіркелмеген, тіркеліп қойыңыз, камераға көрсіңіз. Сол тіркелген үшін қазір 1000 теңге аударамыз. Негізі сезіміңіз бар ма ол кісіге? Білмеймін. Білмеймін. Элеонора, тіркелген үшін 1000 теңге аударады. Жігітіңіз айына қанша табу керек? 8 миллион табу керек. Қайттық. Жоқ, ойнап айтамын. Зарплатасына қарамаймын ғой. Ер азаматтар берген ең қымбат сыйлық қандай? Таксим төлеп берген шығар сол. Такси ең арзан. Шоколад шығар. Рахмет, гүл құтты болсын. Рахмет.